99.9% менің балам менен. Құтың ба, е? Құтты болсын енді, не деймін басқа? Архат. Не? Мен сенің аяғым ауыр. Айша, үйдесің ба? Иә, тәте, сәлеметсіз бе? Сәлемет пе? Есік тұзақ ашпадың ғой. Үйде біреу бар ма? Жоқ, жалғызмын. Ұйықтап жатқам, шошып кеттім ғой. Тыныштық па? Тыныштық. Бүгін қай күн екенін білесің ба? Ай, иә. Иә болса солай. Ақшаны келесі айдың ақшасын қазір тапсырмаған. Тәте, қазір ақша болмай тұр. Жұмысқа енді тұрдым. Білесің ғой, балам ауырып біраз қиналдым. Енді не істейміз енді? Бөлмені босатасың да. 2-3 күн күте тұрасыз ба? Әне, басталды осы. Апай, уақытысымен төлеймін, анау, мынау деп айтасыңдар дағы да, артынан өз дейсіңдер ғой. 2-3 күн күте алмаймын. Бүгін не ақшаны тапсырасың, не бөлмені босатасың. Жарайды, онда мен жұмысқа барып аванс сұрап көрейін, кешке дейін төлеуге тырысам. Бәсе, сендерге сөйтіп дауыс көтермесе болмайды. На, үйді жинап жүрсің ба? Иә. Ештеңе сынбады ма? Жоқ, сынатын нәрсе де жоқ қой. Көреміз. Көреміз. Ал, мен кеттім. Жақсы. Кешке күтемін. Құттықтай беріңіз. Ана танам, я? Жанна ғаным, сіз тұрмыз істейміз сол керегіне. Еші сұрашын ол. Шыға салам ол тұрмызға. Ойымдамаңыз. Жай ғана сұрағын ол, айбетпеңіз. Так, кстати, не істеу керек? Учетқа тұру керек, сосын нелер бар тағы? Учетқа тұрғанда болай ғой. Сіз тестте бір рет тапсырдыңыз ба? Иә, оны неше рет көру керек тағы? Негізі бірнеше рет тапсыру керек. Себебі кейде тест қате көрсетіп жатады. Қалай қате? Сонда мен не? Иә, сіздің аяғыңыз ауыр емес. Сен не қуып тұрсың? Қалай аяғым ауыр емес? Сабыр етіңіз. Қайдағы сабыр саған? Қазір бәрін түсіндіріп айтамын сізге. Болшы тез. Сіздің анализдеріңіз сіздің мүлдем бала көтере алмайтыныңызды көрсетіп отыр. Және емделмейтін бедеулік ауруының бірнеше белгілері бар. Задержка сол үшін келген ғой. Сен не маған қуып тұрсың мына жерде? Қайдағы задержка? Менің сөзіме сенбесеңіз, басқа дәрігерлер номерін берейін. Барып тексеріп көріңіз. Номерді бір жеріңе тығып қой, түсіндің ба? Тым болмаса, психолог дәрігерге барыңыз. Әділ? Сенің айтқаның рас па? Әлде әзіл деп тұрсың ба? Нені айтасың? Саран айтам. Жоқ. Әзіл дейтін түгі де жоқ. Мен қызыма батамды бердім. Бірақ олардың бұлай жүргені болмайды. Тезірек тойларын жасап, заңды түрде некелерін қию керек. Қайдағы бір бейшараға қызыңды бермексің бе? Аузыңа ие бол. Онсыз да біраз нәрсе айтыпсың. Бұл қызымның өз таңдауы. Сондықтан да кедергі болмадым. 2 жастың арасына есі кеткен түседі дейді. Әлде сен Архат сияқты бұлардың да өмірін ойран етейін. Әділ, сен. Сені қайдам? Мен өзім қызыма демеу болып қолдау көрсетем. Тәй-тәй басқан отбасыға қадамдарын нақ басқанша жәрдем етем. Ал сен ойлан. Жан, сағат неше болды? Білмеймін, қарамадым. Мен қатты ұйықтап қалыппын ба? Жан. Не болды саған? Ештеңе. Қалай ештеңе? Несін білмейсің? Айтшы, не болды?
асығыс шешім қабылдап қойған сияқтымыз. Жан, несі асығыс айтшы? Сен кішкентай қыз емессің. Әкең рұқсатын берді. Бұйыртса, екеуміз үйленеміз, той жасаймыз, бала шағалы боламыз. Үйіміз бәрі болады. Бәрі жақсы болады. Жан, мен әрқашан қасыңдамын ғой. Әлде, мен сүймейсің. Сүйем ғой. Вот, мен де сені сүйем. Бәрі жақсы болады, қойшы бұдан. Мен онда барып жонып алайын, е? Сен шай қоя сал, саған ұнайтын жетемді түктей салшысын. Мен де сапседі өне. Жүрдісі жақсы жұмыс болады, жаңа пәтер болады, бәрі болады. Байымдам. Жақсы. Здравствуйте, Архат Адилович. Я? Вам письмо. Қандай хат? Не знаю. Подпишите, пожалуйста. Благодарю. Всего доброго. Рахмет. Балам, тұр. Бала бақша барамыз. Бұл. Жаман ба бәрі? Жақсы деп те, жаман деп те айта алмаймын. Алия мен іздеген жоқ па? Кім? Аты мен ше Алия. А, іздеді. Кешегіден стресс алып, ауырып қалды дедім. Ол не деді? Ой, не жынка деді. Айта берсін. Сен шаршап қалған жоқсың ба? Ой, Данет. Мен шаршату қиын ғой. Осы кейде бар осы таң қалам саған. Қалай сыйысып жүрсің мына жақта? Мен ең бірінші келген күні Алия маған майыс, күл, инабатты, ебалы бол деп талай нәрсені айтты. Қорқады ол менен, ештеңе айта алмайды. Бірақ кейде мен де сенен қорқам. Ұрып жіберетін сияқтысың. Мен ана Алияны бар ғой бір күні орнына қоям. Жыныма жақпай жүрше. Унка, менің бүгін тағы кетуім керек болып тұр. Қайда тағы? Шаруаларым шығып қалды. Мә, Айша, ренжімеш. Бүгін никак көмектесе алмаймын саған ше. Админшадан өзің сұраңызшы. Жіберем екен. Білмеймін, көрейік. Балам, ұйқың қанды ма? Не. Таңертең қанша жемедің ба? Қарның ашпады ма? Жоқ. Не болды? Давай кешке бір жерге барамыз. Жоқ. Неге? Паркке барайық, ойын ойнаймыз, бургер жейміз, әлде киноға барғың келмей, а? Жоқ. Не болып балам, айтшы, неге? О, Мезет, келіп қалдың ба? Сәлемет сапа. Сәлемет сапа. Сәлемет сапа. Көңіл күйің қалай? Ұйқың қанды ма? Иә, қанды. Бүгін бақшаға ойыншыға келмепсің ғой. Апа, мен үлкенмін, ойыншыға келмеймін. Ой, жарайсың. Жақсы апай, сау болыңыз. Жақсы болыңыз. Балам, жақсы. Рахмет, үлкен. Асыға күтеміз келіп тұрыңыздар. Астарыңыз дәмді болды. Рахмет. Сау болыңыздар. Сау болыңыздар. Бес мың теңге ма чай бі? Иә. Ау, құт.
құтты болсын алғашқы чаевый. Көрмейсің ба? Бұны не істеймін негізі? Өзіңе алғал. Бірақ саған кеңес болашаққа админша қанша деп сұраса, айтпа, өтірік айт, хорошо? Неге? Потом түсіндірем. Жарайды. Қызым, қалайсың? Жақсы. Заттарын қалып қойып па? Я барлығын жинап алдым. Енді келмеймін. Қырсық па? Мен жақсы болсын деп. Яны, түсінем ғой. Ренжімеймін. Жақсы онда. Тоқта. Қайда тұрып жатсың, Дар? Мұндай сұрақ бола ма? Әкем рұқсатымен. Кеуімен. Жақсы. Кеуімен де. Иә. Тағы сұрақ бар ма? Өз үйлерің бе, әлде жалдамалы пәтер ме? Жалдамалы. Қай жерде? Оны біліп қайтесіз. Бастысы далада тұрып жатқан жоқпыз. Жарайды. Айтпасаң да қай жерде екенін біліп тұрмын. Өздерің ғана ма? Иә, екеуміз ғана. Онда орталыққа көшсеңдер. Я көшеміз, бірақ әзірге емес. Сол жағына уайымдамаңыз. Өзім шешеміз. Әкең пәтер жалдап бермекші. Көмегім болсын дейді. Керек емес. Қырсық па? Бірге тұруға рұқсат бердік. Сендерді айырайын деп жатқан ешкім жоқ. Сенің қандай жағдайда өмір сүргеніңді мен білем ғой. Қызым. Артық кетсең кешір. Жайлы пәтерге көшіп алыңдар. Әйтпесе, әкең ренжиді. Жақсы. Рахмет. Ой, Жанна, давай сосын сөйлесекші, менде жұмыс көп, уақыт жоқ менде. Қашан сосын? Звондасам алмайсың, өзің звондамайсың, сосын келдім. Жарайды, не керек? Айта бер. Арқат, саған не болып жүр? Мен сені таны алмай жүрім. Ештеңе болған жоқ, бәрі баяғыша. Қалай баяғыша? Бала жайлы естідім де сразу өзгеріп кеттім. Жанна, басқа айтарым бар ма? Болмаса, шықшы, пожалуйста, сосын сөйлесеміз. Жарай ма? Боларыс болды, шешейікші мына проблема. Мен саған айттым не істеу керектігін. Басқа айтарым жоқ. Арқат. Жанна, менің өзімнің балам бар. Маған басқа бала керек емес. Сен не айтып тұрсың? Басын істейма, сенің қайдағы басқа балам, бұл сенің де бала ғой. Мен сенен бала сұрадым ба? А? Мен сен үшін ешкім емес екенмін, не сонда? Жанна, не қойып тұрсың сен, а? Мен саған уәде бердім бе, а? Бір нәрсе деп, сен не сонда ойлап тұрсың ба, отбасын тастап, саған кетеді деп, а? Бірақ қазір жағдай басқаша ғой. Маған бәрібір қандай жағдай болса да, ұқтың ба? Мен саған айтарымды айттым. Сен Айшаны жақсы көресің ба? Жауап берші, жақсы көресің ба? Түсінікті. Бұл не деген қуаныш, бұл не деген бақыт. Айттырым ғой Дастан, сені любой жұмыс қалады. Кешіріңіз, сізден бірдеңе сұрауға бола ма? Не болды, сұрақ? Мен сізден сұранайын деп едім, шұғыл шаруаларым шығып тұр. Қандай шаруа болса да жұмыстан кейін барасың? Жұмыстан кейін барсам үлгермеймін, қазір кетуім керек. Болмайды, Айша, қазір часпик қонақтар көп. Мен обедтің уақытын пайдаланып барып келсем, тамақ ішпеймін бәрібір. Обедке сендер кезек-кезек шығасыңдар, өзі жарты сағат үлгересің ба? Жоқ, бірақ... Айша, жұмысқа барш. Менің уақытыма барып келсін, мен тамақ ішпеймін. Адам көп деп тұрмын ғой, үлгересің ба? Үлгерем. Көрейік. Айша, давай тез барып кел. Рахмет саған. Справка керек дейсің ба? Е, ақшасын беремін, брат. Білем, бересің ғой, қайда барасың? Тез арада керек болып тұр, досым. Сен шалып кім болып жұмыс істейсің? Водитель. Сосын көтерілем ғой. Қош, көтерілем дейсің ғой. Сенің кәдімгідей әңгімелерің өзгере бастапты, ә?
Ача күлдің ғой. Жоқ, андай жақсы сөздер жаттап алыпсың да. Көтерілем, ақша табам. Енді фауда тұрған не бар? Ештеңе. Анау Сара сені мәдениетке әбден үйретіп тастап. Адам болып қапсың кәдімгідей. Ача маймыл ма едің не бұрын? Не қатаясың, Дастан? Мойындаш? Сол қыздың ақшасына өмір сүріп жатсың ғой? Сола. Артық кетіп бара жатсың, қой болды. Бізде қазір бәрі басқаша. Басқаша. А что не? А, мен түсіндім, ақша бермей қойды ма саған? Ақшада емес мәселе. Мен өзім жұмыс істеймін деп шештім. Керек ақшаны өзім табам. Дастан кімді алдайсың сен? Сол байдыңызды ұстап алып, үйінде күшікке болып жатқыңыз отырып аяқсыз. Қой дегенде қойсай болды. Е, шындыққа тура қараш. Сен ана қызға керектіні алып беру үшін жағдайың жетпейді. Сенің теңің емес олар. Өзгердім дейді ғой. Бабам, сол қалай? Мам, мен жақсымын, сен қалайсың? Мен де жақсымын. Бірақ сен кеше жылап қалғасың, түні бойы ұйықтай алмай шықтым. Біз сенімен келістік қой, сен неге жылайсың? Мам, мен сенсіз ұйықтай алмаймын. Қой, енді сосын жыладың. Мен всегда сенің қасыңдамын ғой, балам. Сен мені ойлап, көзіңді жұмып, мен сенің қасыңда отыр екен деп елестет жарай ма? Мам, бірақ. Ешқандай да бірақты білмеймін. Сен маған ақылды боламын деп уәде бергенсің. Қарашы мен саған қандай ойыншық алып келдім. Осымен ойнап жүр жарай ма? Мам, мен алып кетші. Мен енді қашанымда жеймін, ақылды бала боламын, жаман үйде тұра беремін. Только мен алып кетші, пожалуйста. Балам, сен тағы да бастадың ба? Мам, қалай маған қазір кету керек. Айша ханым, сәлеметсіз бе? Сәлеметсіз бе. Кешіріңізші, мұндай жағдайында қайталанбай, ешкімге айтпай қойыңызшы өтініш. Уайымдамай, келе беріңіз. Ешкімге ештеңе айтпаймын. Медет сағынат жиі келіп тұрыңыз. Өзі нәзік бала ғой. Шын айтасыз ба? Келіп тұрсам бола ма? Әрине. Мен де анамын, сізді түсінемін. Рахмет сізге. Медет ана, естідің ба? Апайымыз бізге кездесуге рұқсат берді. Болды енді, қойшы Медет. Ол апаны болды, қоя қойшы. Сәния ханым, сәлеметсіз. Шошып кеттім ғой. Жанна? Кешіріңіз, шошытайын деген ойым болған жоқ негізі. Ештеңе етпейді. Қалың қалай? Жақсы, рахмет. Өзіңіз қалайсыз? Жақсы, шүкір, аман есен. Сіз асықсыз ба? Жоқ, не болып қалды? Біз сөйлесе аламыз ба? Иә, кел отыр. Сәния ханым, қазір бір жағдайды айтамын сізге, өтінемін, бірақ соңына дейін тыңдаймын деп сөз беріңізші. Амандық па? Бір түрлі отырсың ғой. Қалай айтсам екен, Сәния ханым, менің аяғым ауыр. Құтты болсын. Мынауың жақсы жаңалық қой. Рахмет. Бірақ менің аяғым сіздің балаңыздан ауыр. Не? Архаттан ба? Иә. Ой, бұйыл. Жаны, сен не айтып кеттің, мынау не сұмдық? Мен сені басқаша деп жүрсем, мынау не масқара? Сәния ханым, сіз соңына дейін тыңдаймын деп сөз бердіңіз. Жоқ, мынаны қалай тыңдайсың? Ей, Архаттың бала шағасы бар емес пе? Айша сенің жан досың. Сен бұндайға қалай дәтің барып жүр? Біз Архат екеміз баяғыдан бір бірімізді сүйетінбіз. Ол кезде Архат Айша туралы білмейтін. Сосын Айша келді де екеуміздің арамызға түсіп, басын айналдырып тұрмысқа шығып алды. Сосын амал жоқтан дос болдым Архаттың жанында әйтеуір жүру үшін. Сосын? Сосын Архаттың да сезімі өшпеген сияқты бір күні маған... Жарайды, қойшы енді, болды. Ұят емес па? Бірақ Сәния ханым, әділдік орнады ғой, бәрібір жеңді. Айша кетті, ол енді қайтып келмейді. Ал біз баламыз екеміз Архатты бақытты қыламыз. Ал Медет ше? Медет ол Архаттың баласы емес. Не? Ол басқа біреудің аяғы ауыр болып қалып, Архаттың басын айналдырып тиіп алды.
Архат Байгыз қанша жылдан бер басқа біреудің баласын бауырына басып келе жатыр. Жаны, сен өзі не айтып кеттің? Сәния ханым, бізге қазір Архатты құтқару керек. Ол Айша нашар адам, білесіз ба? Оған тек қана байлық болса болды. Мен не болып кетті өзі? Саған жаңа ана клиенттің 5000 теңге бергенін көрдім. Шығар ақшаны. Көрсең қайтейін, оны маған берді саған емес. Саған беретінде не? Мынау сенің ресторанның ба не? Причем тут это? Мен қызмет қылдым, маған ақша берді. Чаевыйды официанттар алады. Причем тут ты? Что ты пристала ко мне? Барлығын алмайды. Жартысын маған бересің. Я тоже тут в какой-то мере работаю. Шығар жартысын. Басымды қатырмыш. Ақша керек па? Менюді алда жұмыс істе. Ты чё? Нюх потеряла, а? Ақшаны мен алдым. Міне. Сен? Қайдан алдың? Ұрлап алдың ба не? Кешірім сұрайым. Айша, ты у меня уже вот здесь стоишь. Сен келгелі бері проблемадан көз ашпайтын болдық қой. Ана блокнот пен форманы орнына қой да, көзіңді құрт ұқтың ба? Бұл кетсе мен де кетем. Керек етсең сасық ресторанын. Онға керек емес. Керек, кеттік. Кетсеңдер кете беріңдер. Не сендерсіз жұмысқа адам табылмай ма? Дура. Сама такая, ақшаны бер. Кет. Тығатын жеріңе тығып қой, дешевка. Тығам. Не бұл соншама ахлеп, өхлеп, бұдан басқа ресторан құрып қалды ма? Алматыда не көп ресторан көп қой, табамыз жұмыс. Жоқ, табуын табамыз ғой, бірақ жұмыс тауып оған орналасып ақша тапқанша мен далада қалатын сияқтымын. Неге? Не, үйің жоқ па не? Жоқ. Бір бөлме жалдағам, сол бүгін кешке дейін ақшасын төлеу керек болған. Әкелмесең шығарып жіберемін деген. Шығарып жіберсе қайда барамын мен? Сонда сенің туысқандарың, ма, папа, сестраң деген жоқ па? Ешкім жоқ. Онда ше, давай кеттік мен үйіме тұрамыз. Жоқ, ыңғайсыз ғой. Дым да ыңғайсыз емес. Мен как раз жағыз өзім тұрам. Бірге тұрамыз. Бірақ мен қайырымдылықпен айналыса алмаймын. Бөліп төлейміз, как положено, хорошо? Рахмет, Унка, бірақ... Бірақ емес. Кеттік, бірге тұрайық болды. Ыңғайсыздық туғызбайын ба? Ешқандай ыңғайсыздық туғызбайсың. Мен адамдарды жақсы танимын ше. Сен өте керемет адамсың. Так что давай, бірге тұрайық. Мен барып заттарымды алып келейін. Жүр кеттік, бірге барамыз. Рахмет саған. Ой, ничего страшного. О, балам. Мына ойыншық кімдікі? Менікі. Кім берді саған? Мама келді. Кешіріңіз, мен оларға кездесуге рұқсат беріп едім. Медет анасын ойлап мұңайып қалды. Жарайды, ештеңе етпейді. Бас салып кетпесе болды. Аяқ киімді ки. Тез, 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 тез. Мама кетпеші деп жылағанын қайта қайта есіме түсе береді. Сосын ойыншығымды алып садикке бардым бүгін. Тәрбиеші апай жақсы кісі. Кездесіп тұруыма рұқсат берді. Ешкімге айтпаймын деді. Бірақ енді келіп тұрамын десем де медеттің көңіл күйі әлі жоқ. Жүрегім қарсы айырылып әрең кеттім. Жаман қатты қинап кетіпсің ғой. Жаннан қуанып отырмын. Жаңа өмір бастағаныңа. И баланытта қайтарып аласың. Уайымдама. Осыдан көрде тұр, хорошо? Рахмет саған, Унка. Тыңдағаның үшін де рахмет. Ана Архаттың албасының номері бар ма? Анасы мен баласын айырғанды көрсетейін оған. Қоймайды. Одан сайын ерегісе түседі. И бопты жарайды. Саған бауыны балаңды ойла. Иә. Онсыз да жатсам да тұрсам да тек соны ойлаймын. Негізінде бар ғой, саған көңіл көтеру керек. Әйтеуір бүйте берсең ауру боласың. Қайдағы көңіл көтерген? Менде ондай уақытта жоқ. Неге жоқ? Бар уақыт. Сен бақытты болсаң, балаң да бақытты болады. Кеттік клубқа. Клубқа? Клубқа барып көрмедің де, шешу. Мүмкін, мына түрмен қайдағы клуб?
Осы үйде бір қыз тұрған менімен. Күшті бір көлек бар. Со бір көлегін қалдырып кеткен. Кеттік соны береміз саған. Ой, қойшы, жоқ керек емес. Құмаш, кеттік бұл түсуді. Ой, жоқ, дейм, бармаймын мен. Тұр. Короче, менің саған айтар бір чөтке жаңалығым бар. Қандай? Бұйыртса біздің өзіміздің үлкен үйіміз болады. Кәдімгі нормальный үлкен кухнясы, ваннасы, туалеті бәрі бөлек. Кстати, мен жұмысқа тұрдым. Қандай, кім ол? Енді жүргізуші болып, бірақ ол әзірше. Бастық жақсы адам екен, айтты, жақсы жұмыс істесең, көтерілесің деді. Жақсы екен. Не болды? Неге көңілген жоқ? Жақсы жаңалық? Қуанбайсың ба? Қуанып тұрмын. Просто. Не просто? Саған қалай айтарымды білмей тұрмын. Нені? Қалай? Айтшы. Жан, ата-анам бізге пәтер жалдады. Ақшасын да төлеп қойды. Сен бас тартқан шығарсың енді? Жоқ. Это же временно. Өзіміз ақша тауып бастағаннан кейін пәтердің ақшасын төлейміз. Мұнда тұрған не бар, жан? Жақсы. Тек сен үшін. Бірақ әкешінің ақшасын міндетті түрде қайтарам. Жақсы, Жаныхан. Арғыр айта беріңіз. Бәрі неден басталды, есіңізге түсіре аласыз ба? Иә. Архатта бірінші байқауға мен болатын. Вроде бы бізде бәрі нормально болып келе жатқан. Бір күн Айша екеуміз университетке кетіп бара жатсақ, Архат бізді көріп қалды. Бітті. Универдің ортасында Айшаны көрді, ауыз ашылып тұрып қалды. Содан бері мені ұмытып, Айшаның артынан жүгіріп кетті. Түсінікті. Ал құрбыңыз жайлы ойыңыз. Ол бұл жағдайға кінәлі ме? Әрине кінәлі. Отырып милашка болып алды, Архаттың басын айналдырып, өзіне қаратып алды. Бізде даже басын дуалап алды десе де мен таң қалмаймын. Бірақ не болса ол болсын, мен оны өзіме қаратып алуым керекпін. Базар жық. Екен екен, ә? Иә, үш бөлмесі бар. Кен, үлкен шкафтар бар, бәрсет. Жан, біз бір бөлмені пәтерге үйреніп қалып едік. Мына жақта адасып кетпейміз, ә? Догонялка ойнаймын, Жан. Жарайды, мен кешкі ас әзірлейін. Дүкеннен бір нәрселер алып келейін. Жүр, бірге барайық. Жоқ, қазір арендатор келеді. Соған осы ақшаны төлей салшы. Жаным, мына жақта точно бір айдың ақшасы ма? Көп қойшыды. Жоқ, бұнда үш айдың ақшасы. Әкем әдейі көбірек берген. Біз ол уақытқа дейін өзіміз жұмыс істеп, жағдайымыз дұрыс табасын деп. Әкеңе рахмет. Жақсы. Жарайды, сен онда тез барып кел. Иә, жан. Тез келем. Просто непривычно, қазы үйреніп кетесің. А так красотка болып тұрсың прямо. Мен өмірімде клубқа бармаған, мынау чересчур сияқты. Конечно, ана жалмауыз байын үйде қамап ұстап отырса. Мәсе мықты екенсің да, шыдаған оған. Ол болмаса да мен былай киінбес едім.
сумкаларын тексеріп жіберейік. Лапу убрал, көріп тұрсың ғой, қалта жоқ. Че там, Айша ханым, айта беріңіз, нешесіз? Мен ішімдік ішпеймін. Әй, сан арақ ішіп жатқан жоқ, басқа да напитоктар бар ғой. Ей, честно, мен де ішпеймін. Кешірші, мен білген жоқпын. Маған апельсиновый сок алып берші. Все. Мына жер ыстық па, киімім ыңғайсыз, шөлдеп кеттім. Кішкене шыда, қазір расслабишься, бәрі жақсы болады. Просто кайфуй. Бүкіл жаман энергияң бәрі шығарып таста. Мам. Мама. Архат. Азика. Бар бөлмеге. Бәрі дұрыс па? Бала неге әкелдің? Мам, менің срочно шаруаларым шығып тұр. Сіздер де бола тұрсыңшы, басқа ешкім жоқ. Жарайды. Рахмет, мам. Архат, маған ештеңе айтқың келмей ме? Не айту керек еді? Енді осылай жүре бересің бе? Не істеймін, мам. Енді кететін қатын кетті. Бір қатыныңызден салпақтап жүре бересің бе? Жаңа өмір баста. Мам, давайте бұл жайын сосын сөйлесекші. Жоқ, ана жанынан қараш. Сыпайы, тәрбиелі, салмақты. Айша тұрғанда қандай жанына? Енді ол кетті ғой. Мама, тағы да қайталап айтамын сіздерге. Менің өмірім, менің тағдырым. Араласпаңыздар, өтініш. Жарай ма? Өзім білем. Әй, қайдасыңдар, тәттелер? Сәлем, қыздар, қалайсыңдар? Не ішесіңдер, угощай? Керек емес, ішпейміз. Әй, нормал адам құсап, настроені көтеріп отырмайсыңдар ма? Настроені көтер үшін алкоголь керек емес. Қайдағы алкоголь? Бізде одан да ауырлау бар, есіл жұты. Айша, кеттік. Е, көрсіңдер. Бай тұрш. Добрый вечер, уважаемые. Соблюдаем спокойствие. Обычная проверка. Сейчас быстренько проверим и уйдем. Өзің көріп тұрғанда үй ремонттан кейін жап жаңа. Жиһаздар бір сызықсыз су жаңа болып тұр. Қалай тапсырдым, солай қабылдап аламын деген үміттемін. Көршілеріміз жақсы адамдар. Бірақ қатты шуласаңдар, полиция шақырып жіберу әбден мүмкін. Тіпті маған бірден хабарласады. Сондықтан абай болыңдар, е? Е, еш алаңдамаңыз, аяқтың ішімен жүреміз ғой. Жақсы. Вроде бір жақсы семья сияқтысыңдар. Но оны көреміз, жарайды. Бірақ мен любой уақытта тексеріп келемін, жарай ма? Жақсы. Любой момент кіріп келіп тексере беріңіз. Біз жас отбасымыз, сіздің пәтеріңіз біздің алғашқы пәтер. Сондықтан құттықтап қойсаңыз болады. Иә. Сендерге де берсін осындай үй. Рахмет, рахмет. Айтпақшы, оплата қалай болады? Наличка. Так. Мұна толық емес сияқты. Сендер үш ай деп айттыңдар. Ал мұнда екі айдың оплатасы. Иә, дұрыс айтасыз. Сәл жоспарлар өзгеріп кетіп еді, сондай болып қалды. Мен сізге алдағы уақытта міндетті түрде салып жіберемін. Точно ма? Әрине, точно. Жақсы, онда саған сендім мен, иә? Жақсы, ендеше үйді сендерге тапсырдым. Тағы да сұрақтар болса, өз номеріме хабарласып айтарсыңдар, иә? Жақсы. Жақсы. Сау болыңыз. Сау болыңдар. Кездескенше. Жақсы. Шеф, таптым. Не ол? Только дурочку не надо, хорошо включать. Все, оформляем. Документін ал, протокол жаз. 3 грамм. Жоқ, ол қайдан шыққан наша? Қуасыздар ма, ол менің кемес? Что происходит? Это не наше. Онда ертегілерінде сотта айтасыңдар, хорошо? Өтпейді бізге, тойғамыз оңыр. Жоқ, қайдағы ертегі? Менікі емес деп тұрмын ғой сіздерге? Иә, сөмкеме біреу салып жіберді. Давайте быстрее, алып кетіңдерші болды. Мен де барам. Мынаны да алып кет.
Маған бастықтан шақырындар, тез! Тағы не істейік? Е, сендер бар, тупой десе же, ренжесіндер бар, нағыз наркоманында бар, жіберіп алдыңдар да, жазықсыз бешарам ұстап алып отырсыңдар. Тағы айтарым бар ма? Сендер әңгімен жақсы құрастырасыңдар ғой. Осы жерден бар ғой. Мен өзімнің ақ екен дәлелдеп шығамын да, бүкіл ісім семен болады, осыдан көр де тұр. Саған дейін маған талай наркоман осы әңгімені айтқан. Так что қазір тынышталмасаң, мына мен сенімен басқаша сөйлесем. Так. Муханова Айша. Не істейсің оны? Қалай не істейсің? Сен онда шаруаң болмасын, ұқтың ба? Муханова Айша қайсың? Мен. Соң мәнеріңіз. Босат. Айша, ойындамыш. Бәрі жақсы болды, хорошо? Бұлар ештің дәлі дегім айтты. Хорошо, жарай ма? Ойымдама. Тезетейік. Айша, ойымдамаш, пожалуйста. Ағай, менің еш кінәм жоқ. Біз құрбы мекеміз жай ғана көңіл көтеріп, бибелеу үшін ғана бардық. Өмірімде бірінші рет клубқа бардым. Ағай, өтініш беріңізші бізді. Шын айтам, түк кінәміз жоқ. Бірақ дәлелдер басқаша сөйлеп тұрған. Оған не дейсіз? Егер сіздердің наша сатқандарыңыз расталса, 7 жылға дейін бас бостандықтарыңыздан айырыларыңыз мүмкін. Иә, білем ғой, бірақ біз ештеңе сатқан жоқ, біз... Өтінем, түсініңізші, менің балам бар. Қазір сот процесі жүріп жатыр. Және оны менен тартып алмақ. Егер мен түрмеге отырсам, оны маған мүлдем бермей қояды ғой. Мен ұлымды қайтару үшін барын салып жүрген адаммын. Сіздің сөзіңізге сенгім ақ келіп тұр. Бұлай қараса сүйкімді, ақылды келіншексіз. Мұндай іске қимайсыңды. Но, біздің қолымызда факт бар, дәлел бар. Өтінем, босатыңызшы. Клубты да, басқаны да ұмытып ұлымның қасына барайын. Маған басқа түк те керек емес. Жақсы. Мен сізді босатайын. Бірақ менің бір талабым бар. Орындайсыз ба? Иә. Онда келістік. Міне. Жандос Темірұлы, мынаны қайда апарасыз? Қалай мынаны? Күсін ешқандай кінәсі жоқ. Түсінбедің? Өскенде түсінесің. Сөмкесінен табылған айғақтар ше. Сөмкесінен? Ондай айғақты мен де сені көрген жоқпыз. Түсінікті ол? Түсінікті. Жақсы. Ай, екінші қызды қайтем! Сәлем, қалайсың? Жақсы, өзің қалайсың? Чатам, көрінбей кеттің ғой. Нормально. Просто бір-екі шаруалар болып, қол тимей еді. Аман болсаң болды. Ставка қоясың ба? Иә. По один. В первом тайме с форой минус полтора деш. Қаншаға? Бәріне. Давай.